Армысыз әлеумет, Қазақстан ұлттық телеарнасында ақпарат студияда Қайрат Айдаш. Түркістанда тойханалар мен дәмханалардың түнгі сағат 23:00-ден кейін жұмыс істеуіне қатаң тыйым салынды. Ереже бұзғандар 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Мұндай шара қаладағы қылмыстың алдын алу үшін қолға алынып отыр. Өйткені былтыр Түркістандағы қоғамдық орындар мен көшеде 900-дей қылмыс тіркелсе, соның жартысынан көбі ойын-сауық орындарында болған. Айта кетейік, бүгінде Түркістандағы тойханалар мен дәмханалар саны 100-ден асады. Солардың 40%-ында қылмыс көп тіркелетіні анықталған. Енді жергілікті полиция әкімдікке қарасты кәсіпкерлік бөлімімен бірлесіп, арнайы рейд шараларын жүргізбек. Ал тойхана қожайындары мұны кәсіпкерлікке кедергі келтіретін қадам деп санайды. Жазайын сәл, не алу керек себебі, онында күн батады. Адамдар 9-10-да біздің Түркістан халық айлам кейінде 8 сағат жұмыс істемейміз ғой. 9-10-ға дейін кешкі салқынмен жұмыс істейді. Кешкі 1-2 сағат демалсақ па дейді адамдар. Енді жазы сәл, шошса болады. Ауыл шаруашылығын дамыту үшін ауылдан келген жастар қалада жатақхана іздеп сабылмай, осы заманға сай ғылым технологияның тілін меңгеруі қажет. Сондықтан маман даярлайтын техникалық колледждер мен университеттер студенттерді уақытша баспанамен 100% қамтамасыз етуі шарт. Алматылық жастармен кездескен депутаттар осыны айтты. Мәжілісмендердің сөзінше, тәлімгерлер студенттік шақта оқып, жұмыс істеп те үлгерулері қажет. Дегенмен жұмыс істеймін деп оқуды сырып қоюға да болмайды. Сондықтан кез келген студент баспана мәселесімен басына ауыртпай, бар зейінімен білім алуға ұмтылған абзал. Оған қоса өңірлерден келген өрендер ауылға маман атанып барғанда сол жердің шаруашылығын ғана көтермей, мәдениетін де көтеретін деңгейге жетулері маңызды. Бір қуанатын жағдай осы аграрлық университетке қараса 90% өзіміздің ұлтымыздың балалары. Оларға жағдай жасамасақ, кімге жасаймыз? Ол еліміздің болашағы ғой. Соған көңіл бөліміз керек. Жататын жері, демалатын жері, сабақ оқитын жері міндетті түрде болу керек. Ол үшін рас депутаттар ол мәселені көтеруге міндетті. Ауа райына байланысты бүгін Ақмола облысындағы мектептерде сабақ болған жоқ. Таңертен аймақ бойынша ауа температурасы сынап бағанасынан төмен 27-33 градусты көрсетті. Ал желдің жылдамдығы секундына 7-12 метр болды. Сондықтан ата-аналарға хабарламалар жіберілген. Мұғалімдер мектеп бағдарламасынан қалмау үшін оқушылар мен ата-аналарға электронды түрде тапсырмалар жолдайды. Сондай-ақ Көкшетау-Петропавл, Көкшетау-Астана, Атбасар-Астана бағытындағы жолдар жабылды. Было принято решение на всех. Бүгін ауа температурасы мен желдің жылдамдығына байланысты Ақмола облысындағы мектептерде сабақ болған жоқ. Бірнеше ауданда ғана жоғары сынып оқушылары оқыды. Хабарландыру мектептердің сайттарында жарияланды. Әлеуметтік желілер және төтенше жағдайлар қызметінің SMS хабарламасы арқылы ата-аналарға ақпарат жолданды. Сабақ болмаған күндер тіркеліп, бағдарламаға түзетулер енгізілетін болады. Бүгін таңертен Париждің батысындағы апартаменттердің бірі өртеніп, 7 адам қаза тапты. Жараланғандардың саны 28-ге жетіп отыр. Тұрғындар жансақтау үшін үйдің шатырына қашқан немесе терезеден шықпақ болған. Шамамен 20 шақты адам құтқарылды. Әзірге оттың неден тұтанғаны белгісіз. Қазір тергеу жүріп жатыр. Ал өртті сөндіруге 200-ден астам маман мен төтенше жағдай қызметкері жіберілген. Түркімен әуе жолдары компаниясының ұшақтарына Еуропа одағына ұшуға тыйым салынды. Мұндай шешімді Еуропа авиациялық қауіпсіздік агенттігі хабарлап отыр. Бұл реттеуші орган қазір түркімен ұшақтарының қауіпсіздік талаптарына сәйкестігін тексеріп жатыр. Осы шаралардың салдарынан Лондоннан Ашхабад арқылы мыңдаған жолаушы Үндістанға ұша алмай отыр. Сонымен қатар Independent газетінің мәліметінше Үндістанда да түркімен әуе жолдары ұшақтарына билет алған 5000-дай адам осындай жағдайға тап болса керек. Бельгия тұрғындары 16 миллиард франкты осы күнге дейін еуроға айырбастамаған. Бұл 400 миллион евро. Корольдік қарт құрлықтың ортақ валютасына 2002 жылы көшкенімен халық ескі ақшаны ауыстыруға әлі асығар емес. Бірі ұлттық валюта қайтадан франк болады деп үміттенсе, енді бірі ескі ақшаны 17 жыл бұрын қайда жасырғандарын еске түсіре алмай отырғандар, дейді ұлттық банк өкілдері. Жақында бір жас қыз ата-әжесінің аулаға көміп сақтаған 1 миллион 200 мың франкін тауып, әпсәтте 30 мың еуро пайдаға кенелген. Заң бойынша 1944-2001 жылдар аралығында шыққан 100-200-дік қағаз ақшаларды әлде ауыстыруға болады.
Йордан өзенінің батыс жағалауындағы Джинин қаласында Израиль әскерлерінің атқан оғынан қаза тапқан 19 жасар жігіт жерленді. Оқиға кезінде марқұмның қасында болған тағы бір жігіт жараланған. Ол ауруханада жатыр. Израиль армиясы өкілдері ол екеуінің бомба жармақ болған мәлімді. Сол себепті әскерлер оларға қарсы оға туға мәжбір болған. Палестина мен Израиль арасындағы қақтығыстар ақштың демеумен өтіп келген келіссөздер 2014 жылы тоқтағаннан кейін қайта өршіді. Ел жаңалықтарын ойысай. Қызылордалық Иса Бейсенов Вьетнам жеріндегі соғысқан жалғыз қазақ. Ол өткен ғасырдың 60-шы жылдарында қиын қыстау сәттерді бастан кешірген Вьетнам жұртшылығына көмек көрсетуге аттанған кеңес әскерінің құрамында болды. Жанқиярлық соғыста ерлік көрсеткен батыл ерді Вьетнам үкіметі ерекше құрметтейді. 1964-67 жылдар әскери борышын өтеп жүрген жас жігіт ойламаған жерден Вьетнам жеріне аттанды. Үкімет арнайы ракетамен қаруланған әскери полк құрған. Полкте орыс, украин, латыш, өзбек және жалғыз қазақ болды. Ең қиыны оларда жердің тапшылығы сонша, ана ракетіні біз деревняның ішін орналастырамыз. Сонда ана ракетіні ана самолетке атқанда артындағы оқ, от, ана шайла. Оларда бамбуктың жапырақтарына жабылады ғой, ояқта қыспамай тіл жаз, сонда ана оттан өртеніп лашықтар сөйтіп үлкен дәрежеде зиян келтіреді. Жаумен арпалысып жүрсе де Вьетнам жұртшылығы еңбектен қол үзген жоқ. Шайқастардың арасында жер тырмалап, егін егіп, күріш алқаптарында тынымсыз тер төкті. Иса Ағария ауызбіршілігі мықты, отанын шексіз сүйетін халқы бар елдің жеңіске жететініне, тәуелсіз мемлекет құрып, болашақта өсіп өркендейтініне сенгендігін айтады. Расында да солай болды. Қарт жауынгер сол жеңісте өзінің де үлесінің бар екендігіне марқаяды. Әлі күнге дейін Вьетнам жұртының жанкештілігіне, отан сүйгіштігіне тәнті. Ол жақтағы әрбір қиындық, әрбір әсерлісәт ешқашан ұмытылмайды. Түнде жаңа елмен кездесіп, түнде бір концерт қойып ұйымдастырған дәрежеде маған қазақша өлең айтып, сонда өзімнің бар білетін өлеңімді сол кеште қазақша өлең айтып, сол Вьетнам Республикасының Зинез Астон ауасында шырқағаным келі есімден кетпейді. Бәрінен де сен сұлу деген өлеңді мен сонда айтқамын. Вьетнам Республикасының жұртшылығы қиын қыстау кезеңде қол ұшын беріп, елді қорғауға атсалысқан сыр бойлы ардагерді үнемі іздеп тұрады. Иса Бейсенов Вьетнамның құрметті азаматы. Бірақ қазақ елінің мәртебесін арттырып, майдан даласынан абыроймен елге оралған Иса Бейсенов есімін көпшілік біле бермейді. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Шығыс Қазақстан облысындағы жас ғалымдар адам сүйегін алмастыратын имплант жасап шығарды. Олар енді таза құйма ретінде шетелге экспортталып келген титан мен тантал металын медициналық бұйым өндірісінде кеңінен қолдануды көздейді. Елімізде бұрын соңды болмаған технологиялық жобаны Өскемендегі ірі металлургиялық зауыт пен университет ғалымдары бірлесіп жүзеге асырмақ. Денсаулық сақтау саласында отандық импланттарды қолданатын күн алыс емес. Өскемендегі техникалық университетте бір топ жас ғалым титан мен тантал қорытпасынан имплант үлгісін 3D принтерді жасап шығарды. Жыл сайын еліміз қыруар ақшаға оларды шетелден сатып алады. Өскемендік жас ғалымдардың жобасы өндіріске енсе, медицинадағы бір қатар мәселе шешілмек. Бұл жоба қазіргі таңда аяқталып келеді, оның ғылыми жағы аяқталып келеді, өйткені біздер әзірлеу технологиясын ойлап таптық, жасадық. Бұл технология университетпен ғана емес, осы үлбі металлургия зауытымен бірлесіп жасалған жоба. 2-3 жылда отандық имплантант қолдан шығады деп ойлаймын. Облыс жастарының осында инновациялық ұсыныстары аз емес. Әлеуметтік және бизнес бағытындағы жобаларға арнайы байқау да ұйымдастырылған. Оған 500-дей адам қатысты. Іріктелген 150 жобаға 150 миллион теңге көлемінде грант бөлінген. Жеңімпаз жастар үш кезеңнен тұратын арнайы тағылымдамадан өтеді. Әрбір қатысушы жоғарғы білімі болса 60 мың теңгеден, орта және арнаулы орта білімі болса 40 мың теңгеден ай сайын шәкіртақы алып отырды. Енді осындай бірнеше кезеңнен тұратын оқытудан өткен жастар ары қарай бизнестарын өздері жасап кететініне сенімдімін. Шағын бизнестің шапағатын көріп жүргендердің бірі Салтанат Сармолдинова. Ол өзінің сұлулық салонын ашқан, бас аяғы 1-2 жылда әжептәуір жетістікке жетіп, қазір 7 адамға тұрақты жұмыс беріп отыр. Негізі жастар өте осында бизнесқа аяқ басу үшін өте қорқады. Өз-өздеріне сенім жоқ көпсінде. Негізі мен ойлайым, алдына мақсат қойсаң,
әр нәрсенің мақсатына жетуге болады. Өңірдегі жастардың осы жылға жоспары көп. Өйткені елбасы үкіметке жас кәсіпкерлер үшін грант бойынша бөлінетін қаржы көлемін екесе арттыруды тапсырды. Қолдау барда белсенді жастар бизнесте өз бағытын тауып, ел экономикасын еселеуге өз үлесін қосуға құлшынып отыр. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Халекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Өздеріңізбен бөлісер өзекті ақпараттар әзірге осындай, сағат 17:00-де қайта жүздескенше.